6 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар, қымбатты көрермен. Жамбыл арнасында ұлттық музыканың әсем үнін жаңғыртқан домбырамызды насихаттайтын асыл мұра балалар телебайқауын бастаймыз. Есен салмыз ардақты ағайын. Ғасырлар тоғысынан бабаларымыздың асыл қазынасына айналған домбыра шанағынан ән мен күй төгілетін кез келді. Ұрпақ санасына ұлтжандылық рухын сіңіріп, таным көкжиегін байытып, еліне, жеріне деген махаббатын өнер арқылы насихаттап жүрген жат жас жеткіншектеріміздің өнерін асыл мұра телебайқауы арқылы тамашалайтын боласыздар. Жамбыл арнасының 2024 жылға дайындаған жаңа жобасын мұқият тамашалап, облысымыздың жан-жағынан келген балалардың өнеріне құлақ түре отырыңыздар. Байқау шарттарымен таныс бола отырыңыздар. Байқауға қатысатын балалардың жас ерекшеліктері 8 жастан бастап 16 жасқа дейінгі аралықта оқушылары қатысатын болады. Байқауға қатысушы балалар екі бағытта өнерлерін көрсетеді. Дәстүрлі ән аспапта ойнау бағыты бойынша. Домбыраның сүйемелдеуімен кез келген халық әнімен күйлерін немесе халық композиторлардың ән күйлерін орындайтын болады. Барлық өнерпаз балалар бірінші айналымда өз өнерлерін көрсетіп, әділ қазыларымыздың бағалауы бойынша екінші кезеңге жолдама алады. Ал екінші кезеңге өткен балалар арасынан жеңімпаздар анықталатын болады. Ендіше әділ бағасын беретін қазыларымызбен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мұхаммед Хайдар Дулати университетінің өнер және мәдениет кафедрасының аға оқытушысы Фаиза Сайлаубекқызы. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Мұхаммед Хайдар Дулати университетінің музыка және көркем білім кафедрасының доценті күйші Ержан Рысметов мырза. Сондай-ақ Тараз қаласы Абай атындағы жоғарғы гуманитарлық колледжінің оқытушысы дәстүрлі әнші Камал Нарбатыров. Ал бүгінгі асыл мұра жобасына еліміздің оңтүстік шығысынан Алатаудың бөктерінде орналасқан жер асты шипалы сулары бар, ғажайып, шырайлы Меркі ауданының талантты балалары келді. Әп бәрекелді, Меркі аудандағы Құрманбек Жандарбеков атындағы нөмір бірінші балалар музыка мектебі мен аудандық оқушылар үміт сарайынан келген өнерпаздарға сәттілік тілейміз. Бірінші болып бастайтын Қайсарбай Назым, көркемдік жетекшісі Назарбекова ұл болсын қуандық қызы. Назымның орындауында Науаи, Әсем қоңыр, Қара қасқа ат күйлерінің авторы, күй анасы Нұрпейсеваның күйі Науысқы. Дина Нұрпейсева небәрі 9 жасында күй ойнап, Құрманғазыдан сабақ алып, Түркештің, Соқыр Есжанның, Мүсірәлі мен Әлкейдің, Дәулеткерейдің күйлерін нақышына келтіріп орындайтын болған. Ал бүгінгі асыл мұра телебайқауының қатысушысы Назым домбыра жетіген аспаптарында ойнап, кітап оқығанды жақсы көреді екен. Математик, әнші, сазгер болуды армандайды. Қандай керемет. Ендеше Назымның өнерін тамашалайық. Назым Қайсарбай Меркі ауылында туған. Назым домбырамен қатар жетіген аспабында да еркін ойнай алады. Еркіндікті жаны жақсы көретін жас таланттың арманы математик болу. Сонымен қатар әншілікті жалғастырумен қатар сазгерлікті де жалғастыру. Өнердегі ұстазы ұл болсын қуандық қызы Назымның болашағынан зор үміт күтеді. Өз алдына мақсат қоя білет, талпынысы жоғары, дара тұлға болып қалыптасып келеді дейді ұстаздары. Thank you.
Бәрекелді, назым деген біздің дені шешейдің ең бір қиын әрі әсем күйлерін бірін таңдаған екен. Әділ қазыларымыз осы орайда пікірін тыңдасақ, ер жанағай. Алайын-алайын назым. Өнерге қанат қаққан қадамдарын құтты болсын біріншіден. Енді өнер жолы қиын. Қазірдің өзінде сәл толқып тұрған сияқтысың ғой негізі. Егер де көп еңбектенсең, домыраны алып, күніне 2-3 сағаттан ойнап отырсаң, керемет нәтижелерге жете алатындығын қазір бізге көрсетіп, дәлелдеп бердің. Құтты болсын, жақсы керемет орындау болды. Саған Дина әжейдің жолын берсін, қолын шаршамасын, күйлерден күй жаттай бер әрдайым. Бірақ күй тартқан кезде түпнұсқасын қарау керек. Сен қарағансың, көрініп отыр. Мына қол қимылдарың бәрі өте орынды, әдемі, керемет. Құтты болсын, құттықтаймын. Өзінің жас ерекшелігіне тіпті орындау шеберлігі жоғары деп те айтуға болады ғой, ер жанағай, қалай ойлайсыз? Енді қазір мына саусақтарын тастай, мына домбырасы, кішкентай домбыралар бар, балдырған деген домбыралар. Егер де ұстаздарың айтсаң, сондай бір домбыра тауып берсе, қолдарын бұдан да керемет зымырайды қолдар. Пернелерін аралары сәл алшақ қой. Алшақ, мойыны сәл жуандау болып тұр, иә, кішкентай ғана саусақтарына. Дегенмен де тамаша өнер көрсетті, иә. Фундаменті жақсы. Ары қарай бәрекелді. Бірдеңе шығатынын сенеміз. Файза ханым. Назым, мен сен үшін өте қуанып отырмын. Мен болашақ сахнаның, үлкен сахнаның адамын көріп отырмын. Болашақ өнер адамын. Сенің бойыңда көптеген қасиеттер, көп екен жан жақты екенсің, өзің әрі математик екенсің. Және сенде биге деген пластиканды байқап отырмын, өйткені күй ойнаған кезде шабытың кәдімгідей шабыттанып, көптеген эмоциялық әдемі қимылдарды көрсетіп, шабыттанып, сондай сахнаға шыққан кезде кейбір кісілер мысалы болады ғой адамдар өмірде қарапайым, онша көзге көрінбейді, сахнаға шыққан кезде шабыттанып, әдемі болып, құлпырып, жайнап кетеді, сөйтіп халықты өзіне тарта біледі ғой. Мен сол назымның бойынан осындай қасиеттерді көріп, сондай қуанып отырмын жаным. Өнерде биік бол, әрдайым алда бол. Дина апамыздың саған динапамыздың аруағы жібеп, жіле берсін сені. Осындай жасыңа қарамай, осындай керемет күрделік күйді таңдап алғаның, сенің жігерлігің, бойыңда сондай рухы мықты болу керек. Саған үлкен табыстар тілеймін. Бақытты бол. Бәрекелді. Камал. Қайырлы күн, құрметті қатысушылар. Енді бүгінгі назымның өнеріне келетін болсақ, өте тамаша, жайында ержан ағаларымыз айтпақша, өзінің жасына қарамай, өзінше айтып үлкен күрделі, яғни күйді алып жатыр дейміз, оның өзі де бір ерлік деп санаймыз. Себебі айтатын болсақ, енді сахнаға шығып осыны үлкен туындыны көрсетудің өзі де екінің қолынан келе бермейді. Сондықтан назым, енді айтатынымыз сол, сахнаға шыққан сайын негізі өнер адамында не қорқу болады, не толқу болады. Сондықтан қорқудан қарағанда толқулар енді болуы шарт. Өнер адам болғаннан кейін толқып тұрады, сахнаның өзі киелі болғаннан кейін осы киелі, яғни сахнаға шыққанның өзінде де сахнаның өзінің бір ерекшелігі сонда. Яғни мейлінше көп қобалжымай, қатты толқымай, жақсылап тұрып келесіде де әдемі орындауларына тілектеспіз. Болашағына үлкен табыстар мен шартымас, яғни шабыттар тілеймін. Назым, үлкен рахмет, өнерің өрлей берсін. Ал біз асыл мұра теле байқауын әрмен қарай жалғастырамыз. Аспапта ойнау бағытында өнер көрсететін Төрткенбай Дариға, көркемдік жетекшісі Назарбекова Ұлбосын Қуандық қызы, Құрманғазының күйі Балбырауын. Жалынды дүбірлеткен екпінді қажет ететін Балбырауын күйін 1930 жылы композитор Евгений Брусиловский «Ер тарғын» операсында бие музыка етіп пайдаланған.
Дариға Түркенбай Талғат қызы Тараз қаласында дүниеге келген. Домбырада еркін ойнайтын Дариғаның хоббиі ән айту, кітап оқу. Арманы танымал артист болу екен. Бос уақытын бос өткізбейтін Дариға сурет салумен қатар қол өнерден де құралақан емес. Болашағынан зор үміт күттіретін жастарының арманы асқар, мақсаты биік. Ойнаған өте керемет, құлаққа жағымды. Саған сәттілік. Иә. Саған сәттілік. Біз сені екінші ақтық кезеңде көреміз деген ойдамыз. Ендеше әділ қазылар алқасына сөз кезегін берсек. Ал Дариға құтты болсын. Құрманғазы атамыздың Балбырауым деген күйін орындап шықтың. Енді Балбырауым деген күй оның тарихын білесің, ол шығу тарихын. Енді ондай да мындай да пікірлер бар жалпы күй жайлы. Бұл күй менің ойымша енді бұл Балбырауым емес, бұл Балбырау деген сөзден шыққан сияқты. Балбырау, балбыратып ойнау дегенде. Енді күйдің негізі осы күйде енді балбырату керек сияқты енді Дариға. Бұл жерде енді не айтам, оң қолым, сол қолым босату керек сәл. Босатпасаң балбырата алмайсың. Содан кейін мынау текст дейді ғой күйдің мәтіні. Сол жерде де бір 4-5 жерлерінде сен бүйтіп тайып кеткендей болдың. Содан кейін тағы да бір жері бар, темпі. Темпі деген жаңағы скорость па? Қазақшасы қалай темптің? Екпіні, жылдамдығы. Екпіні, екпіні. Күйдің екпінін енді мына біздің Құрманғазы атындағы оркестрдің орындауында бір көрші Балбырауымды темпін, екпінін қандай болу керек екен. Содан кейін сол темпке ұмтылу керек сияқты. Егер де осы сәл-сәл кемшіліктерді орындайтын болсаң, ары қарай екінші кезеңге өтуге де сенің шанстарың бар дегім келеді. Құтты болсын. Дайындала бер. Керемет. Дариғаның маған ұнағаны сахнада өз өзін ұстау мәдениеті, сахна мәдениеті, салмақтылығы, сосын киім мәдениеті, қызға қазақ қызына лайықты тұлғасы, сүйкімділігі, бәрі өзіне керемет жарасып тұр. Сондықтан да енді ары қарай осы Ержан ағаң айтқандай күй өнерін қалаған екенсің, Құрманғазы атамыздың саған батасымен, осы ағаларының батасымен ары қарай өнерден ең жоғарғы биік шыңына өрлей бер. Айтқаныңыз келсін. Тілейміз. Рахмет. Жарайсың. Камал ағай, сөз кезегі өзіңізде. Дариға саламатсыз ба? Енді қош келдім. Енді орындауыңызға келетін болсақ, әрине Балбырауымды өте
көрбелі күйдің бір деп жатырмыз. Енді күнде естіп құлақта жүргенменде орындалу техникасы өте үлкен еңбек қажет еді. Және де әрине толқып тұрғанымды бар. Одан кейін мына сахнаға шығып орындап отқаннан кейін әртіс үшін жалпы орындап шығу ол өзінше бір бөлек. Жалпы одан кейін мына мимика дейміз, бет әлпетімізді кішкене мысалы үшін оны ойната білуіміз керек. Домбыраның шектерін ғана емес, яғни мимикамызды осындағы барша енді айтатын болсақ әртіс қабілетімізді оятып ойната білуіміз қажет. Енді әрине толқу арқылы кішкене сағасынан да сәл сәл енді жақсы отырмыз. Енді оның барлығы болашақта түзелер деген ниеттеміз. Ендіше енді алдағы айтатын болсақ өміріңе шығармашылық, яғни сапарларыңа тек қана жақсылықтар тілейміз. Менің ойымша дәл осы жастағы мына Дариға секілді жастағы қыздарымыздың домбыра ұстағаны сондай бір сүйкімді көрінеді, иә? Жаным, саған үлкен сәттіліктер тілейміз. Әрдайым жолың ашық болсын, шығармашылық табыс. Көркемдік жетекшілерінің, мұғалімдерінің, ұстаздарының айтқан нұсқаулығын мұқият тыңдайтын болсаңдар, әрине сендер тамаша кешілердің қатарынан боларсыңдар. Сәттілік. Сандай, сенің сұрағың бар секілді Ержан ағайымызға, иә? Ал. Мүмкін орынсыз болар десек те, Ержан ағайға сұрақ қойғым келіп тұр. Ағай, сізде күйшісіз ғой. Сізге ең алғаш рет бағасын берген кім және қандай баға берді? Менің алғашқы ұстазым Бекет Жетпісов деген үлкен өнер иесі болды. Мына қазіргі осы Пушкинадағы Глинка атындағы музыкалық мектепте оқыған кезде маған ең бірінші өзінің класына қабылдап, ең бірінші қолдарымды көріп, жаңағы орындаған шығармаларымды тыңдап бағасын берген сол Бекет ағай, Бекет Жетпісов ағай. Тамаша. Керемет. Жауабыңызға рахмет, Ержан ағай. Ардақты көрермен Асыл Мұра телебайқауын жалғастырамыз. Бүгінгі байқауда Меркі ауданынан келген өнерпаздарымыздың күйлерін тыңдадық. Ал енді дәстүрлі ән бағыты бойынша бақ сынайтын Құдайберген Санжар, Жапсархан Асланды ортаға шақыралық. Көркемдік жетекшілері Бүлекбаева, Гүлнар Балтабайқызы. Дәстүрлі ән өнерінің майталманы Жүсіпбек Елебековтің әнді айғайлап емес, зерделеп айту нағыз әншіліктің белгісі деген екен. Айгүл апай, сіз қалай ойлайсыз? Зерделеп айтудың астарында нендей сыр жатыр деп ойлайсыз? Рас айтылған, әнші адам өзі орындап тұрған әнді жан тәнмен түсініп айтар болса, тыңдаушының жүрегіне еш кедергісі жетеді деген сөз. Ендеше келесі орындалар әндерге тыңдаушы жүрегіне жетер деп ойлаймын. Құдайберген Санжардың орындауында Жаяу Мұсаның әні Ақ сыйса. Санжар Құдайберген мерейлі Меркі жерінде өнерлі отбасында дүниеге келген. Кішкентайынан ерекше қабілетмен көзге түскен Санжарды ата-анасы домбыраға баулыған. Бала Санжардың арманы дәстүрлі әнді дәріптеп, күйшілікті қатар алып жүру. Өнердегі ұстазы Гүлнар Балтабайқызының айтуынша, Санжар өзіне сенімді, өнерді бағалайтын азамат болады. Gika gika
ерігай, байлары орыс қазақ қашқын дейді. Көрірім қашқындық күннің тұзай, ай. Өшінге атым мәлім жайау мұса, жүрмейдау күнде жайау зорлы қылса. Атыдан жайау түрін тек алаңы, aman gelsin mağan oksay. Yerigay gikay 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 yerigay. Yerigay gikay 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 yerigay. Atıdan jayau sürüp kek alamın. Jigiter aman gelsin mağan oksay. Арқа дәстүрінің әншілік мектебін сонау ақан, Біржан Сал, Жаяу Мұса, Балуан Шолақтардың тамаша әндерін тамылжытып орындайтын жас жеткіншектеріміз мінекей өсіп келе жатқандығының тағы бір дәлелі. Алдымызда тұрған мергіден келген Санжар баламыз. Өздеріңіздің пікірлеріңізді білсек, Камал ағай, сөз кезегі. Жақсы, рахмет. Алында Санжарымызға, сізге енді орындаушылығыңызға енді тәнті болдық деп жатырмыз, көрдік. Енді десек те, жаңа айтып жатырмыз ғой, жалпы арқаға барып әншімін деме дейді. Арқа дәстүрінің әнін айту үшін де үлкен күш жігер керек, оның үстіне айтатын болсақ, мынау дауыстың диапазонында болда керек. Енді ақсиса әнді таңдап алған екенсіз, енді айтатын болсақ, осы әннің тарихына үңілетін болсақ, Жаяу Мұса деп баяндап қойғанда да, Жаяу Мұса Байжанұлы аталарымыз Шормановтар әулетінен көрген жалпы озбырлығы деп жатырмыз. Сонда бір қатыгездіктерін беттеріне айту арқылы жалпы қылғаламды, яғни әрқашанда қамшы қылып, мейлінше әйтеуір осы қару қылып, айтатын болсақ, губернияға дейін айтып жатып, әділдікті іздеген болатын. Сондықтан да енді осы әннің астарында да сол бір әділдікті іздеген, әбден күйінген адамның жалпы шыққан әні. Сондықтан да енді әрине өзің Санжар кішкене жаңнан толқып тұрғаның да көрініп тұр. Ол телевизиялық байқау дегенімізде оңай емес, себебі саған енді бала сағының өзінде мың адам қарайтын болса, телевизиядан енді мыңнан жоғары көбірек адам қарайды. Енді сонда да кішкене жігер қалыптастыруымыз керек, мінез қалыптастыруымыз керек. Одан кейін домбырада ойнау дағдыларында күшейтуіміз керек. Яғни арқа дәстүрінің қағыстарын игеріп, мейінше енді Ерлан Нысқали сынды, одан кейін жаңа айтып кеткенімізде Жәнібек Қарменов аталарымызды тыңдап, Жүсіпбек Елебеков аталарын тыңдап, менше адам еліктеумен өсіп, кішкене сол аталарымызды тыңдап отырып, өзің орындаушылығыңды салыстыра келетін болсаң, сонда өсесің. Ана үлкен үлкен мектептерді көріп, үлкен үлкен ұстаздардың орындаушылығындағы, мысалы үшін, әндерді тыңдайды, жарай ма? Енді болашақта мына шығармашылық табыстар мен үлкен белестерді бағындыруға тілектеспіз. Рахмет. Рахмет дегенмен де Санжар осы әнді бір түсініп, өзінің бір интерпретациясымен дейміз ғой, өзінің түсінігімен, өзінің жаңа талғамымен, иә, мұғалім үйретсе де үйреткеннен көрініп тұр ғой. Дегенмен де бір өзінің әдемі үнін қосқан секілді осы әнге. Бала қанша дегенмен бұл әндерді, күрделі әндерді орындау балаларға өте қиындау ғой. Десек те, балалар соған қарамастан осы әндерді орындап келіп жатыр, иә. Дән ризамыз. Файза ханым, сөз кезегі өзіңізде. Дұрыс айтасыз, Айгүл ханым. Мынау Санжар өзінің жасына қарамай, кішкентай, өте нәзік, өзі өсіп қара жатқан балапан ғой. Сол жасына қарамай, осында керемет қазақтың бірегей әні ғой, Ақсиса деген. Ақсиса әні ол талай қазақ баласының сахна өнерінде танымал болуына, тұсауын атақты болуына себеп болған, танымал болуына себеп болған әндердің бірі, қазақ әнінің бірегейі.
Мына сондай анды алып отыр біздің Санжар. Санжарды маған ұнағаны бүгінгі заманның серілік, сері мінезді жігіттердің бойында қасиеттерін байқап отырмын. Және бір актерлік, эмоциялық сезімдерді қарап отырмын. Өте маған қатты ұнады. Енді мүмкін сәл төмен алып болған шығар деп те ойладым кішкене. Бірақ дегенмен де керемет, маған өте қатты ұнады. Болашағына үміт күтуге болады. Жаңа кім айтпақшы, ағасы айтқандай, біздің Камал ағасы айтып өте дұрыс айтып отыр. Тағы біраз еңбектенсе, талай асуды алатыны сөзсіз. Өнер деген үлкен ізденістерді қажет етеді ғой. Мына балаларымыз жақсы өсіп келе жатыр, жақсы жолға қойылды. Ең бастысы әрмен қарай ізденіс қажет, иә? Ержан аға. Енді менің алдымдағы әріптестерімнің айтқан сөздеріне толығымен қосыламын. Әсіресе мынау Камал мырзаның жаңағы әннің ішіндегі тарихындағы іза бар. Ақсиса қызылсы деген бір ішіндегі бір характер болу керек сияқты, енді жарай ма? Содан кейін сен мынандай бір сөздер бар, іште жігіттер шаман келсе маған ұқса дегендей. Мына елдің бәрі саған сен сияқты ұқсасын, болашақта шарықтай жерлерің шарықтай бер. Көп дайындық пен дайындықтың арқасында. Құтты болсын. Рахмет. Домбыра Қазақстан ғалымдарының пікірінше, қазба жұмыстарының зерттеу нәтижесіне сүйене отырып, 6000 жыл тарихы бар деп есептеледі. Біздің домбырамыздың асқақтап, шарықтап тұрған дәуір ғой. Швейцарияда алтынмен апталып, гауһар таспен әрленген құны 50000 евроны құрайтын домбыра бар. Абайдың жел сүсінде жарығы әні, Сүгірдің аққу күйлерін осы домбырада ести алады екеміз. Немесе қазақстандық өнертапқыш ең кішкентай домбыра жасап шығарып, Гиннес рекордтар кітабына енген. Әлем мойындаған домбырамызды біз неге ұқтамасқа? Домбыраның аты асқақтап, қарыштап кетті. Асыл мұра байқаудың келесі қатысушысы, Мерке ауданының Үміт оқушылар сарайының оқушысы Жапсырхан Асланның орындауында Кенен Назарбаевтың әні «Бастау». Аслан Жапсархан, Мерке ауданы, Мерке ауылында туып өскен, ерекше дарынмен есте қалған жас талант дәстүрлі ән айтумен қатар робототехника құрастырғанды да ұнатады. Болашақ арманы дәстүрлі әнші болумен қатар ән өнерін дамыту. Музыкаға деген қабілеті жоғары ізденімпаз Аслан бос уақытында мультфильм шығарумен де айналысады. Бастылен, құлақтылен, мұрындылен, бір ақын өлсе талай қырылдылен, ой, тұсында әділ заман бағаланды, арманда кеткен екен мұрын қолен, ой. Саясыдан дәрең оңай, ақынға қара сөзден өлең оңай, халқыңа адал қызмет етпесең абырой, ата шіркін келем оңай, хой. Айдуса ол да тартар жарығына, суақса ол да тартар арығына, хой. Аққан дер адал ембек жеңіс берер, адамды салады екен өз қалпына, хой. Су шығар жалғызы көп сулы жерден, сөз шығар естілмеген үлгілі елден, бай болғын батыр болғын, патша болғын, төбінде құтылмайсың қара жерден, хой. Амалым күл әлемге асса да ғо, жан үшін алтын күміс астаңдағы, ухуи. Ауылға от жақпайтын бір барармын, жел мініп жылмаяда қашсаңдағы, ухуи. Жалынып
Kangısılsa kuday deyimiz jay gezek Anau deyimiz mınau deyimiz ömürge Akiretin akiretin jalganın Jazganına kalay deyimiz Jalınıp jangısılsa kuday deyimiz jay gezek Anau deyimiz mınau deyimiz ömürge Akiretin akiretin jalganın Jazganına kalay deyimiz Даланың бұл-бұлымен сырласып, көк шолағымен әзіл аралас ән салып жүріп, қазақ ән өнерінің қамбасын әсем ән күйге толтырған Кенен атамыздың шығармашылығы баға жетпес асыл мұрамыз. Құрметті әділ қазылар, сөз кезегі өздеріңізде. Асланның мынау біздің арасында да қазақ өнерінің асыл қазынасы, рухани байлығымыз, керемет Философиялық әндердің атасы десек те болады біздің Кенен атамыздың сондай бір бастау әні өлмейтін өшпейтін нағыз философиялық ән осы бастау әндер еді. Сөзі де әні де керемет. Өте күрделі ән. Сондықтан біздің бүгін Аслан мықты екен. Көп кішкентай болғандай мықты өте күрделі әнді диапазонды әнді таңдап бізге осындай бізді керемет бүгін әсерге бөліп отыр. Өте рухани керемет демалды. Кім Аслан жан. Саған рахмет. Өте тамаша, жақсы. Енді кейбір сәл-пәл жетпей кемшіліктер болады. Өткен әлі жас, әлі өседі, қатаяды әлі. Ең бастысы жүрегімен сезініп, жүректен шыққаннан біздің жүрегімізге жетіп атыр. Әлде талай еңбектенсе, нағыз өнер айдынында еркін жүзетін дәстүрлі әннің керемет бір болашақ әншісін көріп отыр. Рахмет, Файза ханым, жылы лебізіңізге, балаларымызға бұндай демеу сөздер де керек. Иә, Камал ағай. Ал енді Кенен атамыз жалпы Жетісу әншілік мектебінде үлкен орын алатын ерекше композитордың бірі. Себебі айтатын болсақ, 13 жасынан бастап үлкен түгел әлемді таңғалдырып отырған сонау айтыр Бозторғай мен және де яғни Риғойым бар. Тағы да сондай үлкен-үлкен әндердің авторы атанып отқан бүкіл әлемде біліп жатады қазір. Ендігі тұста айтарымыз сол Кенен атамыз жалпы үш кезеңді бастан өтірген композитор. Яғни үш кезеңде айтымыз бірінші революция, екінші ұлы отан соғысы, үшінші мынау тыңайған жерлер деп жатырмыз. Енді осы бастау әннің жалпы тарихына келетін болсақ, әннің сөзінің өзінде айтып отқандай өткен заман қиыншылықтың бәрі кетті, жаңа заман жетті деп жатыр. Енді оның барлығы жалпы Жапсарханның орындауында байқалып отырмыз. Жалпы әнді орындаудағы көзіңде ұшқының бар екендігі, жалпы сенде жалындап тұрғаның, менше әртіс қабілетің бар Жапсархан. Енді әрине жаңа айтып жатырмыз, сынсыз өлмей айтылатын, мінсіз өлмейді деп жатырмыз. Енді сондықтан да кішкене Жетісу әншілік мектебінің алғаннан кейін меніңше оның дәстүрлі қағысына мән берсе. Қазір енді әрине шоу бизнес деп жатырмыз, басқа деп жатырмыз. Енді бастау әннің орындаушылары да көп, орындау стильдері де көбейіп кетті. Бірақ десек те меніңше сонау атамыздың өзінің орындауы бар, және де ноталары бар қазір. Ютубта талай орындаушылар, Шолпан Даржанованың орындауында бар, Бейбіт Мұсаның орындауында бар. Небір марғасқалардың орындауындағы енді дүлдеріміз бен бұлбұлдарымыздың орындауында бар. Сондықтан да соларды тыңдап, соларға қарап, меніңше осы дәстүр дегеніміз не деген сұраққа бірінші өзіміз жауап берейікші. Дәстүр дегеніміз сол. Дәстүрлі ән дегеніміз ол ғылым заманнан аталарымыздан беріп кеткен аманатты мұртын бұзбай сол қалпында орындау. Яғни ондай шертуді қоспау, арындағындағы әнді шоу бизнестегідей бір әннің талан таражға салмау біздің мақсатымыз. Дәстүрлі әннің мақсаты мінекей осында. Өміршең біздің өнерімізді жалпы мейлінше әрмен қарай дұрыс қалыпта әрмен қарай жеткізу. Бұйырса, сендерді есейесіңдер, үлкен белестерді бағындырасыңдар, сондағы өздерінің шәкірттеріңе де осы аманатты әрмен қарай жалғастырып алсаңдар, нұр үстіне.
Енді алдағы айтатын болсақ өміріңе де мына шығармашылық табыстар мен үлкен-үлкен белестерді бағындыруға тілектеспіз. Менше осы бүгінгі айтарымыз кемшіліктеріміз осы қағыстар тілектеу және де мына енді дауыс аппаратты іздеп жатырмыз, соған барлығына рұқсат алайық. Жәрем ажапсыр. Сәттілік тілейміз. Тамаша, рахмет. Рахмет, Камал мырза, керемет айттыңыз, енді мен де қосыла отырып. Жағы сіздің айтқаныңыз, жағы домбыраны бет, үшінші шумағында бетіп, тұрттатпай бетіп шерткені ғой, е? Соны айтып отырсыз ғой, деймі. Мен де соны айтайын деп отырмын, осындай бір мәнерде қазақтың дәстүрлі әнін бір тыңдап көрмекпін, осылай бетіп ақылдатып. Бұл енді қазіргі заманның ағыны, сен бұл әнді фонограммамен де айтқанда шығарсың, е? Соған үйреніп қалып, арасында сөйтіп тақылдатып қойған жайың бар ғой, деймін осы. Олай да былай да, бірақ енді Кенен атамыздың әнін алыпсың, менікі тек қана қосарым тілек, осы Кенен атаның жолын берді саған айналайын. Құтты болсын. Рахмет. Біздің де негізі мына асыл мұра бағдарламасының мақсаты да дәл осы ғой. Өсіп келе жатқан жас балалардың қандай деңгейде, қандай қателіктері бар, қандай кемшіліктері бар, кім несімен артық мысалға, е? Деген секілді сондай ұсыныстарды, талап тілектерді балаларға айтып, жол көрсету, е? Және осылардың өнерлері самғай берсін деп, қанаттары биікке қаға берсін деген мақсатта біз осындай жобаларды осы балаларымызға әдейі арнап жасап отырған мақсатымызды сол болатын түпкі мақсатымыз. Мен ойымды жеткіз алдым ба, жеткіз алмадым ба? Саған сәттілік жаным балам. Бәрекелді. Бүгінгі Асыл Мұра телебайқауына келген Меркі аудандық Құрманбек Жандарбеков атындағы музыка мектебі мен Үміт оқушылар сарайының өнерпаздарына алғысымызды білдіреміз. Ел іші өнер кеніші демекші, Асыл Мұра телебайқауы арқылы біз облысымыздағы ел-елдегі шалғай аудандардағы өнерпаз балалардың басын қосып, өнерлерін сіздерге ұсынуға әрдайым дайынбыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.